14 жаска толган балаларга арналган. Кайрылган кымбатты телекөрермен, Маңгыстау телеарнасының тікелей эфирінде әкім хабары. Біз бүгін Маңгыстау ауданына қарасты Шетпе ауылының бүгіні мен ертеңі жайында әңгіме қозғамақпыз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мәліметпен таныс болыңыздар. Шетпе ауылы Қазақ ССР жоғары кеңесінің 15 ақпан 1967 жылғы нөмірі 3594 4-ші указымен аудан орталығы болып құрылған. Маңғыстау облысы әкімінің 21 қазан 1992 жылғы нөмірі 285 шешімімен Шетпе поселкісі болып аталған. Мемлекеттік мекемелердің атауларын өзгерту туралы Маңғыстау ауданы әкімдігінің 6 ақпан 2017 жылғы нөмірі 36 қаулысымен Шетпе ауыл әкімінің аппараты мемлекеттік мекемесі болып өзгертілді. Ауылдың жалпы аумағы 32464 гектар. Тұрғын үй саны 2977. Халықтың саны 17044 адам. Еңбекке қабілетті адамдар саны 8916. Зейнетақы мен әлеуметтік жәрдемақы алушылар 3347 адам. Шағын кәсіпкерлік нысандары 270, шаруа қожалықтары 3. Әлеуметтік нысандар 8 білім беру нысаны, 17 балабақша, мәдениет үйі, 2 мұражай, өнер мектебі, кітапхана, аудандық аурухана, емхана, спорт кешені, спорт мектебі, аудандық ішкі істер бөлімі, темір жол станциясы, Қазпошта, Халық банкі бөлімшелері және халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс жасайды. Қымбатты телекөрермен, сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Шетпе ауылының әкімі Жаңбыршиев Амалбек Кемелбекұлы. Амалбек Кемелбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жылдағы дәстүрімізге сай бір жыл аралықта жасалған жұмыстар болмаса, алдағы жоспарлар төңірегінде әңгіме қозғау ниетпен өзіңізді студиямызға шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Рахмет. Енді әрине, алғашқы сауал, халқыңыздың тұрмысы жақсы ма? Саламатсыз ба? 11 шағын ауданыңыз бар екен. Аралап тұрасыз ба? Әрине, аралап тұрамыз. Саламатсыздар ма? Құрметті Маржан Дүкенқызы, құрметті телекөрермендер. Енді әдеттегідей жылдағы эфирімізге бүгін келіп қалып отырған жайымыз бар. Бірінші сұрағыңыз бойынша әрине 11 шағын ауданымызды қолымыз босаған уақытта және күндемей түндемей әрдайым аралап тұрамыз. Жақсы ғой тұрмысы халқымыздың. Мүмкіндігі шектеулі жандар бар, жалғыз басты. Халқымыздың тұрмыс тіршілік жағдайы орташадан жоғары деп тоқтай айта аламын. Көмектесіп отырсыздар ғой, қамқорлық қажет етеді. Мемлекет тарапынан алатын атаулы әлеуметтік көмектер бар, бір жолғы көмектер бар. Қайырымдылық акциялары. Қайырымдылық акциялары бар, бір жолғы көмектер бар, кәсіпкерліктер тарапынан да қолдау көрсетіп отқан тұстарымыз да бар. Барлық мүмкіндік жасап отырсыздар. Көмектің барлығын алынады. Жұмыссыздықта қанша тұрғыныңыз тіркелген? Жұмыссыздықта 930 тұрғынымыз тіркеліп тұр. Шетпе ауылы бойынша. Қандай мүмкіндіктер жасап отырсыздар? Енді 22-23 жылғы есеппен 122 адамымыз өндірістік, яғни вақтылық мектептен жұмысқа орналастырды. 450-дей ақылы қоғамдық, яғни әртүрлі оның ішінде курьеріміз бар, дворнигіміз бар, мысалы кәсіпорындар бар, бөлімдер бар, дербес бөлімдерге, сонда салаларға әртүрлі мемлекеттік коммуналдық кәсіпорындарға жібереміз. Барлық салаларға жұмыспен қамтылдық, жастар практикасы бар. Биыл енді жыл жаңа басталды ғой, жоспар бар болар биылғы жылға? Жоспар бар. Барлық сол жұмыс, ең әуелі біздер тұрғындарға, енді ауылдың азаматтары бірден өндірістік жұмысты сұрайды. Ал әрине қазір таңда жалақысы көбірек. Жалақысы көбірек. Енді тұрақты жұмыс орны, ол әрине ол барлығын қызмет, барлық ауылдың тұрғындарына қамту мүмкін емес ол. Ешқандай. Сондықтан біздер сол барынша өндірістік жұмысқа ұсынамыз. Қалғаны ауылдың ішінде жұмыстар бар, карьерлеріміз бар, зауыттарымыз бар, кәсіпкерлік жауапкершілікпен серіктестік. Сол бар жұмысқа ұсынамыз. Енді мына кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығының жалпы қазіргі жағдайына тоқталып өтелік. Енді мемлекеттік мына 21-25 арналған ұлттық жоба бар, бизнестің жол картасы 25 жыл бар жобасы және мына ауыл аманаты деген үлкен жобалар бар. Осы төңірегінде қандай жұмыстар жасалып жатыр?
Енді ауыл аманаты бойынша айта кететін болсам, яғни былтыр 2023 жылы бұл жоба біздің Маңғыстауға алғаш келуі, яғни 2,5% бен несие беру 8 миллион 600 мыңға дейінгі теңге суммаға, яғни негізгі бағыттары ауыл тұрғындарының былтыр 22 тұрғынымыз 8 миллион 600 мыңнан 89 миллион теңге қаржы несие алды. Яғни оның ішінде мал бағу, құс бағу, енді оның 45 бағыты бар бұл ауыл аманатының, яғни ауылда халықты тұрақтандыру. Мүмкіндік көп. Иә, мүмкіндік көп. Ауылда халықты тұрақтандыру мақсатында қазір ауылдан қалаға көшу өте қатты жүріп жатыр ауданда. Әрине, шетпе басында бізде пока өсім бар халық санының. Дей тұрғанмен, ауылдық округтеріміз бар біздің ауылда. Содағы халықты тұрақтандыру мақсатында ауыл аманаты бірінші жоба былтыр іске асып, бірнеше тұрғынымыз жаңа айтқан мал өсіру, құс бағу, енді 45 саласы бар, бағыты бар. Енді негізгі бағыттар мал бағытына 2,5% бен кредит алды. Және де қайтарымсыз грантымыз бар 1 миллион 380 мың. Оған былтыр 22 тұрғынымыз алды. Онда да жаңа қыз келіншектері бар, жас балдарымыз да бар. Енді ол жерде жаңа кәсіпкерлік нысандар ғой, енді көбейді. Жаңа айтқан жұмыссыздықтан басталады барлығы. Жұмыс бізден сұрап келеді өндіріске. Әрине, оны жаңа сізге айтып өткендей, барлығымыз мүмкін емес. Біз ең әуелі кәсіпкер ұсынамыз ол азаматтарды. Біз жолын сілтейміз. Кәсіпкерлік бөлімінің мамандары бар, Савиз орталығы бар, Манса орталығы бірігіп, сол тұрғынды қабылдап, барынша біз кәсіпке қарай итермелейміз. Себебі қазір кәсіпкерлік саласында мүмкіндік өте көп. Жаңағы ауыл аманаты 2,5% дейді. Егер 8 миллион 600 мыңға дейін қаржы алса, 2,5% бен 5 жылда, яғни бірінші жылы 12 ай демалыс, яғни каникул. Бірінші 12 айында төленбейді. Содан кейінгісі төленеді. Сол 5 жылда үстем ақысы 870 мың теңгедей ақша. Ол дегеніміз үлкен мүмкіндік кәсіпкерлікке. Қолынан іс келген жастарға, және адамдарға, қыз келіншек болсын, мысалы қазір 1 300 мың теңгенің гранты қайтарымыз көбіне жаңағы қыз келіншектер қазір тігінмен айналысатындар алып жатыр. Сол жаңағы құс бағу, енді ол көп қаржы емес, әрине соны айналдырып өзін қамтығанның өзі де бізге қазір пайда. Әрине. Сол айтқан жаңағы қайтарымсыз грантымыз бар, ұлттық жоба 2020-2025 жылғы жобада 5 миллион теңге қаржы. Бұл қайтарымсыз грант. Осыдан 3 тұрғынымыз алды. Жылқының қылынан тақия жасау, ада айтқан әртүрлі бағыттар бойынша былтыр 2023 жылы 3 тұрғын. Жүзеге асып жатыр ма? Асып жатыр. Енді әрине қайтарымсыз 5 миллион гранттың талаптары кішкене қаттырақ. Одан енді жобасы комиссияны қызықтырса, әрине мақұлданып алып жатқан тұрғындарымыз да бар. Жүзеге асып кетеді дейсіз ғой, асып кетеді ары қарай. Қаражаты болғаннан кейін. Мына егін шаруашылығында біршама ұлғайту жоспарда болды. Енді егін шаруашылығын мен де сол жаңағы ауыл аманаты бағдарламасынан біршама тұрғындарымыз қызықты. Дей тұрғанмен бізде облысқа бөлінген қаржының былтыр енді себебі 2023 жылы бірінші облысқа келуі ауыл аманатын для пробы есебінде әкелді былтыр мысалы. Енді сол қаржының кішкене халық түсінді қаншалықты пайдасы бар. Қаржының аз болуына байланысты былтыр кішкене тұрғындарымыз мысалы бізде 22 тұрғын алса былтыр біз 30-дай тұрғынымызға себебі енді кім бірінші құжаттарын тапсырды солар алды. Жаңағы несиені. Жаңағы соның ішінде жаңағы сіз өзіңіз айтып отырған егін саласы менде теплицасы бар. Сол саласы бойынша да тұрғындарымыз біршама өздерінің құжаттарын тапсырды. Биылға ұсынамыз осы ауыл аманатына. Енді мәселелерге келелік. Біршама мәселелер бар. Алғашқысы әрине жылда халқымыздың айтатын бір мәселесі карьерлердің шаңы турасында. Қазір бейнематериал қарап алайық. Карьер дейтінде өзекті мәселе ауылдың жанашыр азаматтарының осы бірнеше көтеріп жүрген күнделікті жұмысымыздың осы басты назарына түспейтін мәселе. Және де осы карьер бойынша жаңағы сюжет айтып кеткендей ангар салуға ұсыныс білдірдік, талап қоя алмадық. Себебі кәсіпкер ол. Кәсіпкерді қолдау, өзіңіз білесіз, кәсіпкер ол мораторий. Сондықтан сіз біз дейтін жоқ дейсіз. Иә, кәсіпкерді тек қана қазір бақылауда ұстап отырмыз. Арнайы чат бар, ауылдың жанашыр азаматтар арқылы құрылған. Яғни осы карьерлеріміз шаң шығарылған,
көрген кезде, я болмаса ауылдың жанасы азаматтары көрген кезде, я өзіміз көрген кезде сол чатқа саламыз, я болмаса соған арнайы жер кезінде дейсіз ғой, я? Жер кезінде тоқтатамыз, арнайы жергілікті полиция мен әкімшілікте маман барып, барып акттеп облысқа акт ұсынамыз. Ал өздеріңіз ұсынғандай мына қоршау мәселесі болмаса басқалай енді ол кәсіпкерге жаңа айтқан кәсіпкерде өзіне пайда жағын ойлайды. Оларға кәсіпкерге пайдасы, шығын шықпау жағын ойлайды. Сондықтан олар біздер қазір осы ай сайын 90 сайын осы кәрелермен де жиын ұйымдастырамыз. Осы кеше соңғы жиында оларға жаңадан ұңғыма, яғни скважина қазуға тағы да ұсыныс білдірдік. Енді бұның шетпе маңындағы ірі жұмыс жасап тұрған 12 қиыршықтас өндіретін кәреліміз бар. Осының қазір 6-ауында скважина бар, жаңағы ұңғыма су. Енді бұл шаңды басатын жол тек қана бірден жол скважина су. Осы суды қалған 6-ауына ұсыныс білдіріп отыр. Сонымен қандай өзгеріс бар дәл қазіргі уақытта? Енді бұл жаңағы сюжетті айтып өткенде кәрелі өте өзекті мәселе. Әрине бұны тек қана бақылауымызда ұстаймыз. Сол былтырда өзіңізге айтып кеткен бізде қалған 6 карьерге келісім шарт жасасу мақсатында. Енді бұл жерде біздің ай сайынғы қазір біздер бұл карьерлермен жаңа былтырда айтып кеткен әлі сол шатымыз бар. Ауылдың жанашыр азаматтары бар, жергілікті атқарушы билік орган өздеріміз бар. Сол күнделікті жұмыстарын бақылап отырамыз. Енді бұл жерде біздің талабымыз аңғар салу, яғни ол әлі орындалған жоқ. Себебі ол жаңа тағы да екінші жағы бар, ол кәсіпкер, біз оған жүктей алмаймыз. Ал скважин қазу сол бұрынғы әңгімелері қаржының мүмкіндігіне қарай біз қазатын боламыз. Әрине біздің ауданда да барлық жерден тек қазып су шығара беру өзіңіз білесіз, Маңғыстауға. Сол айтқан сол скважина қазуда көп деген жиында қазбаймыз демейді, қазамыз дейді. Дей тұрғанмен көп қаражат керек, кідірсін тауып тұр. Бірақ биылғы жылы болады деп айта аламыз ба? Енді бізде маржан дүкеніміз қазір әр айдың ортасында біз жиналыс жасаймыз. Осы карьер өкілдерімен жиналыста сол осы айдағы кемшіліктерін, шығарған шаңдарын, жарған жарылыстарын. Қазіргі бізде ең мәселе қазір жарылыс. Таудың дауысы, сол жаңа ауыл азаматтарының дауысын қатты шығу және шаңытуы. Наразылға. Осы бойынша күнделікті ұсынысымызды беріп отырмыз. Кешегі 16 ақпан күні жиналысымыз болған. Облыстық басқармалардың басшылары келді, орынбасарлары келді. Өзіміз бар, құқық қорғау органдарынан бар. Біршама талаптарымызды қойдық. Біз әлі де талапты қоямыз, и өтінішті де қоямыз. Себебі оған міндеттей алмаймыз, және айтқан жүктеп тапсырып міндеттей алмаймыз. Себебі ол өзінің заң аясында. Ол кәсіпкерлік. Иә, кәсіпкер. Ол кәсіпкер себебі. Өзінің заң аясында қызметін жасап отыр. Дей тұрғанмен біз жаңағы ауыл азаматтарымен бірлесе сол бақылауымызды әлі ұстап отырмыз. Әзірге нақты өзгерістер жоқ. Үлкен жол көліктерінің жүруіне байланысты да халық. Үлкен жол ауыр жүк көліктері бойынша былтыр облысымызға осы транспортныға өзіңіз көргенде шығарсыз, әлеуметтік және жаңа жүк көліктері келді. Осы жүк көліктерін бақылау автокөлігі келді. Біздің Шаңдақ бағытынан, Жетібай бағытынан, Таушық бағытынан қазір күнделікті өзінің рейдтік шараларын тұрақты жүргізіп отыр. Ол бойынша да арнайы өзіміздің чатымыз бар. Егер ауыр жүк көліктерін тиегенін көрсек, сол чатқа салып, дереу айыппұлын салып, айыптұраққа қамап, сол үстіндегі жүгін төгіп, сондай шараларымызды ұдайы жасап отырмыз қазір. Енді халқыңыздың көптен бері айтып жүрген тағы бір мәселесі бар. Мына 57 жыл болған 22 қос қабат үйдің жағдай қазір қандай? Енді бұл мәселе түбегейлі шешілді деп айтуға болады. 22 қос қабат үйіміз әрине жанымызға бататын еді. 2020 жылы әкім болып келгенде сол үйдің шатырларын қалай жабамыз, қасбетін қалай сырлаймыз, өзіңіз айтып отырған 57 жылдан кейін тозығы жетеді ғой. Бір үлкен адамның жасы былай қарап тұрғанда жарты ғасырдан жоғары. Енді сол бюджеттен біздер 18 үйді ремонттадық. Ең алдымен 5 үйді ремонттап, шатырын ауыстырып, қасбетін сырлап, подъездерін жөндедік. Содан кейін қалған модернизациядан өткен домдарымыз бар. Бізде сол үйлердің қасбеттерін сырлап, және тағы да бір 3 дом қалып қойған қос қабат дейміз. Соның шатырын ауыстырып, және де былтыр Маңғыстау ауданының 95 жылдығы аясында ауданымыздан шыққан кәсіпкер ағаларымыз 4
үйді үлкен күрделі жөндеуден өткізіп берді. Мысалы 20-шы томда Асқар Керелбай ағам жасап берді. 2-ші томда Асылбек Жолдыбай дейтін ағам жасап берді. 14-ші үйді Дәулет Нұржанов дейтін ағамыз, 15-ші үйді Мереке Дүйсенбай дейтін ағаларымыз өз қаржы есебінен үлкен күрделі жөндеуден. 90 жылдыққа байланысты 95 жылдыққа жаңағы игі істер ғой, жасалған. Игі істер, иә. Енді жаңа үйден кемдеме деп жасап берді. Ешқандай кемшілігі жоқ. Толыққанды күрделі жөндеуден. Толыққанды күрделі жөндеуден. Бір домға осы ағаларымыз 27 мен 30 миллионның қаржысы кетті. Соның аралықта. Бір ағамыз 28 миллион кетті, бір ағамыз 30 миллион кетті. Енді ол өте керемет қылып жарқырап, жаңадан бой тұрғызған үй құсап қазір шетпеміздің барлық. Қалғаны бюджеттің қаражатымен қалған үйімізді бірінші әуелі 5 үйді жасадық, одан кейін қалған үйді жасап, қос қабатты үйлердің қасбетін, шатырын, подъездің барлығын мәселе шешілді. Енді ауыл іші жолдардың жағдайына келейік. Жалпы толығырақ тоқталып өтсеңіз, қазір соншалықты көп жұмыстың жасалып жатырғанын білеміз. Нақтырақ айтып өтсеңіз. Ауыл іші жолдар бойынша шетпе ауылында 127 км жол бар. Оның 45 км, яғни қатқыл табанды жол, асфальт жолымыз. Енді былтыр өзіңізге айтып кеткендей, Ащыбұлақ 18-3 шақырым, Базарлы 7-6 шақырым, шетпе 1, яғни ол 6-8 шақырым жол. Бізде қазіргі таңда 2023 жылдың соңында шетпе 1 толықтай 6-8 шақырым төселді. Яғни тек қана қазір асфальттың сызықтары, яғни разметка дейді, сол сызығы қалып тұр, обочинасы қалып тұр, знактары қалып тұр. Базарлыда 5 шақырым төселді. 7-6 километрдің 5 километр төселіп тұр. Қазір 2-6 шақырым қалды. Ол жол жиектеріне бірнеше знактарын қойды. Енді бізде Ащыбұлақ тоқтатып тұр. Себебі бізде Ащыбұлақтың негізгісі төселіп тұр. Ащыбұлақтың шебін төсеу жұмыстары төселіп тұр. Біз Ащыбұлаққа былтыр су тарттық. Ащыбұлақ 1-2, Жаңаорпа 2 тұрғын үй мәселелерін сумен қамту бойынша біздер енді ол асфальтты саламыз. Асфальт салғаннан кейін оны кесіп қайтадан су тартсақ, ол тағы да сынға қаламыз. Сынға қалғаннан бөлек былай тұрсын, ол жерде жолымыздың сапасы бұзылады. Ол енді қанша проколмен жасасын, кесіп салсын, ол барлығы жаңадан төселгенде болмайды. Сондықтан біздің өзі шешімімізбен сол асфальт тоқтатып, биыл міне жақын арада наурызда жол басталады. Қарашоқы шағын ауданының асфальт жасалу керек. Қарашоқы асфальты битумның тапшылығына байланысты ол тоқтады, бірақ негізі 1-4 шақырым Қарашоқы. Ол жолымыз негізгісі төселіп дайын тұр, тек асфальт төсеу жұмысы қалды. Және де бізде компенсатор дейтініміз бар, газдың. Сол жерден ығыстыратын жер болды. Себебі жылдың соңында отопительный периодта біздер газды шектей алмаймыз тұрғындардан. Ол жерде біздерді компенсаторды үлкейтетін жер болып тұр. Және де компенсатор, жаңадан компенсатор салатын жерлеріміз бар. Сондықтан біз осы келесі жылға, яғни наурыздан бастап, ауа райы плюс 10 градустан бастап асфальт төсеу жұмыстары жалғасын табады. Енді темір жол өткелі маңындағы автокөлік жолы кеңейтілді ме? Мына сараптамаға берілген еді. Бұл жобаға түзету енгізді қайтадан. 4 жолақты енді шақырымын ұзарттық. Соған қайтадан қазір жоба жасақталып жатыр. Сараптамаға әлі енгізілген жоқ бұл. Енді жаяу жүргіншілер жолының жайына тоқталып өтіңізші. 2023 жылы қаржысы бөлінеді деген едіңіз. Былтыр 2023 жылы жаяу жүргіншілер жолын салған жоқпын. Былтыр біздер қара шаңырақ стелласын орнаттық, шетпеге кіре берістен Маңғыстау ауданы атауын және шаңдақ бағытынан қара шаңырақ стелласын орнатып, халық игілігіне пайдалануға берілді. Содан аудандық ауруханаға дейін, яғни шетпеге дейін 4 шақырымды құрайтын жаяу жүргіншілер жолын салды. Көрдім. Денсаулық сақтау сол бағытқа қарай жұмыстанып, сол жолды салдық. Қазір халықтың пайдалануына берілді тұрғындар. Бірақ көшелерге әзірге салынған жоқ, жаңартылған жоқ. Көшелерге биыл 2024 жылы жылдың осы ақпан қаңтар айында тапсырыс бердім, яғни сметчикке. 11 шақырымға сол денсаулық соқпақ жолында, яғни тропадағыдай, енін 3 метр қылып, 11 километрін салу биыл ауыл ішілікке соған жұмыстанып жатырмын қазір. Жақын арада сметім дайын болса, бюджетке ұсынатын боламын. Енді күн жауса қаншалықты балшық болатынын білесіз ғой. Биыл сол 11 шақырымды салып кету жоспарымда бар әрине.
Быйыл 4-нчи жылыңыз. 4-нчи жылым. Акимдиктин. Иә, энди сол жай жүргүнчүлөр жолун алып тур. Бир шама жумуштар жасалып келе жатыр. Энди осы жай жүргүнчүлөр жолун салсам, сонун мен Жене аялдама деген маселе бар. Аялдама азыр облус аралык, аудан аралык маршруттар жүрүп жатыр. Өзүңүз көрүп отургандай. Иә, керемет. Иә, энди бир талай жеңилдик ауыл тургундарына, аудан тургундарына. Энди осы ауыл тургундарынын, аудан тургундарынын тек ол жерде шетпей халқы емес, аудан тұрғындарында өтініші бар. Мысалы, Ақтаудан келе жатқанда, оңды ұштаған тұрғындары, біз шетпеге төмен қарай түсіппіз, төбеден түсіп қалғымыз келеді дейді. Содан өздері побудында таныс машиналарымен ауылдарына барғысы келеді. Сол бағытта қазір мен жеті аялдамаға шетпенің ішіне Таушық бағытынан шыға берді. Ертең болашақта Таушық жолымыз жасалып отыр. Бұл бағыт Таушық жыңғылдар арқылы жүруі мүмкін. Сол бағытта жеті аялдама жасауға қазір мен сметаға тапсырып бердім. Енді аудан орталығынан ауылдарға шығатын жолдарға жасайсыз. Шығатын жолдарға, иә. Осы жеті аялдама салу жоспарында бар. Және бұл осы жоқ дегенде бір 10 күн жобасында әрекетсе 2 апта. 2 жұмада сметам дайын болса бюджетке ұсынам, жеті аялдама бұйырса салатын боламын. Биылғы жоспарымда бар. Балабақша салына ма деп сұрапты бір тұрғыныңыз. Балабақша қазір бізде толықтай қамтамасыз етіліп тұр. Даже бос деп айтуға болады қазір. Толық емес мысалы. Бар, иә, жеке меншікте бар, мемлекеттік балабақшаларда бар. Қай балабақшаға барамыз десе де, енді қазір орын бар. Негізгі бағытта бізге қазір бюджеттен салынбайды. Тек жеке кәсіпкерлер болса, жеке меншік болса, қолдау білдіреміз. Түсінікті. Енді кәріз тазалау ғимараты мен ауыл ішілік құбыр жүргізу мәселе. Қазір бейне материал тыңдап алалық, содан соң өзіңіз толығырақ тоқталып өтсеңіз. Кәріз тазалау ғимараты толық бітіп тұр қазір таңда, бірақ пайдалануға берілген жоқ. Себебі біздің шетпе шағын ауданындағы мысалы күнделікті арнайы ацинизатор дейміз ғой, кәріз суын таситын автокөліктердің мекемелерден күнделікті шығатын суды санағанда ол имаратты қосу үшін 150-180 куб су керек. Имаратты жасап тұру үшін ішінде енді барлық насостар бар, енді жаңағы кәріз лас суды тазалау үшін күніне 150-180 куб су керек. Сондықтан біз оны қоса алмай отырмыз. Ал жаңағы ауыл ішілік құбырларымыз кідірісін тауып тұр. Себебі былтыр айтып кеткен дегендей жер асты су шығып кеткеніне байланысты құбырларды қазір ол түзетуге кетті, түзету яғни корректировкада тұр. Сонымен қандай нәтиже бар? Енді кәріз тазалау бойынша имаратымыз өзіңіз айтқандай бітіп дайын тұр. Бірақ пайдалануға берілген жоқ. Пайдалануға әлі берілген жоқ, бірақ біз осы кәріз суын, лас суды төгуді бастап кеттік осы бір ай бұрын. Бізде ауылда бірнеше Қызыл Тұран деп аталатын шағын ауданымыз бар. Сол тұрғындар өтініштерінің негізінде сол жердің жаңағы картасының толуына байланысты теміржол су мекемесінің теңгеріміндегі бізде кәріз төгетін орын тасуына байланысты және де сол тұрғындардың иіс келеді деген бірнеше шағымдары болды. Сол бағытта қазір Каспий Цемент бағытындағы жаңадан салынған жаңағы кәріз төгу ғимаратында сол картаға төгіп басталып кетті бір айда. Ал құбыр тарту бойынша қазір корректировкадан шықты жобамыз. Бұрын жер асты сулары шығып кетіп, сондықтан енді тоқтап тұрған. Оған жобаға түзетулер барлығы жасалып, қазір жұмыс жасалып жатыр. Биылғы қаралған ақшасы 703 миллион теңге. Сол құбыр тарту жұмыстары кезең-кезеңмен жалғасын тауып жатыр. Нақты бірінші кезеңін қашан бастайсыздар? Нақты енді 2024-25 жылы жобада аяқтау жоспарда бар. Толықтай. Толықтай. Түсінікті. Енді жаңа орпа, Шыбұлақ 1-2 тұрғын үй массивтеріне ауыз сумен қамтуға қаржы бөлінді ме? Жалпы су құбыры толықтай тартылып болды ма? Енді бұл жерде былтыр 2023 жылы мәселе болып еді. Иә, мәселе болды. Біз Шыбұлақ шағын ауданы, жаңа орпа. Иә. Енді бұл жерде жобаның құны 1,5 миллиард. Құбыр толықтай тартылды. Енді осы құбырға бізде ауданда, Шетпе ауылында әсіресе су тапшы. Осыған қазір бізде Қарақұдық жерінен, яғни ауылдың оңды жақ шыға берісі бағытынан Қарақұдық деген жер орнынан 8 ұңғыма қазуға және сол жерге 2000 кубтық 2 резервуар салып сол Ащыбұлақ жаңаорпа тұрғын үйлерін сумен қамтамасыз ету үшін тағы да жоба жасақтап жатырмыз. Қанша шақырым аралық? Аралығы
2-3 шақырым болу керек. Себебі бізде қазір құбыр тартулы. Былтырғы сізге келгендегі айтып кеткен 1,5 миллиардты құрайтын жоба құнымыз Ащыбұлақ ұзындығы құбырдың 49 шақырым толықтай құбыр тартылды. Қазір яғни балансқа қабылдау жұмыстары жүріп жатыр. Енді осы құбырды бізде толықтай тексерістен өтті, опрессовкадан өтті, толықтай құбыр шыдамды, яғни жоба бойынша сақталған. Енді тек жаңағы осы құбырды су ішіне су керек бізге. Осы судың жобамызға жақын арада шығады экспертизадан. Сол жоба қаржы өтінші. Қанша суға жеттілігі, иә? Енді бізге Шетпе ауылында қазір 1200 куб су шығарып тұрмыз. Ал бізге тұрғындарға 24 сағат су ішу үшін 3500 куб тәулігіне су керек деген менің өзімнің есебім бар. Жетпестік бар, иә? 3500 куб егер тәулігіне су шығарсақ жетпесін. Толық жетеді. Толықтай су жете алады. Себебі қазір 1200 куб су тәулігіне шығарттық. Ол бізге аздық етіп тұр. Сондықтан жаз мезгілінде тіптен дейсіз ғой, жеткіліксіз. Жаз мезгілінде сол бізде жұмасына 2 рет жібереміз аптасына. Енді ол кішкене сол қиындық тудырады жаз мезгілдерінде. Осыны сол бұл енді бақылауда тұрған мәселе ғой. Бақылаудағы мәселе бұл ауыз суын. Егер жаңа қарақұдықтағы 8 ұңғыма қазудан мәселеміз шешілмесе, біз тағы да басқа жобаға қарастырып жатырмыз. Теген тасмұрын жобасынан су әкелу. Енді ол жердің қоры, дебеті, яғни молырақ сол жоба. Бірақ енді жұмысы көбірек. Көбірек жұмысы бірақ. Қаржысы да оған көбірек кетеді. Әрине. Сондықтан сол өзіміздің ауылымыздың ішіндегі іргеміздегі қарақұдықтан сол биыл көреміз. Түсінікті. Енді Шетпе бір, Қарашоқы, Жаңаорпа шағын аудандары жаңадан салынған тұрғын үйлерге газ бен тоқтың мәселесі бар, тартылды ма? Бұл өте үлкен мәселе. 22-ші жылы 568 миллион теңге құрайтын жобаны ашық конкурсқа жариялаған кезде сұрау өтіп кеткен. Мәселе туындады. Сотта қаралды. Мерзім өтуіне байланысты. Бұл мәселе өте күрделі мәселе. Әсіресе Жаңаорпа тұрғындарының осы әкімдікке менің өзіме бірнеше мәрте келді. Яғни аудан басшылығына да келіп отыр. Бұл жерде тек қыс айында және жазда, яғни тоқты ыссыда тұтынады тұрғындар және қатты суықта тұтынады. Осы кезде тоқтың яғни ваты төмен түсіп кетеді бұлардан. Үлкен мәселе бұл. Енді осы мәселе шешілді. Жоба корректировка өткізіп түзетулер. Бағаны өсуіне байланысты 1 миллиард 174 миллион теңгеге қазір жобамыз дайын. Республикадан мақұлданды деген хабар естідік. Осы құрылыс бөлімінің басшысының айтуынша кешегі халықпен кездесуде осы бір жұманың әрі кетсе 10 күннің ішінде конкурс берілетін болады, яғни ашық конкурс. Енді қаражаты бұрынғыға қарағанда көбірек бөлінді, көбірек, иә. Егер осы жеңімпаз анықталып жатса, жұмыс биыл басталатын болады. Енді көше жарықтарын бақылауда ұстап отырсыз ба? Бұрынғы Шетпе мен қазіргі Шетпенің айырмашылығы жер мен көктей деп жатыр. Енді көше жарықтарының мәселесін жарықтанды көшеміз деп жатыр. Көшеміз енді әрине жап жарық қазір деп айта аламын. Ауылішілік негізгі автокөлік жолдарының 12 шақырымды құрайтын 369 дана бағана, яғни заманауи соңғы үлгідегі 6 қырлы осы Ақтау қаласынан артық түспесе кем деп айта алмаймын. Жарығымызды орнаттым. Жарық болды. Жарығы 200 ватт. Ескі бағаналарды да пайдалануға. Оны да пайдаланамыз. 200 ваттық қазіргі жарығымызды толықтай тарттық. Енді қазір ескі жарықты түсіру жұмыстары жүріп жатыр, демонтаждап. Оның барлығын қайтадан демонтаждап, сырлап, қисайған автокөлік соққан жерлердің барлығын түзетемін де, ауыл ішілік, яғни микрорайондарға, шағын көшелерге орнату, соны орнатып, биыл жағып кету жоспарымда бар. Биылғы жоспарында. Неге аяқтап кету деп айтасыз? Мүмкін тұрғындарыңыз екінші қайтадан сайлауға түскенде өзіңізді таңдар. Енді биыл 4 жылда соншама жұмыстың жасалғаны көрініп тұр ғой. Енді барымша мүмкіндігімше жасалған жұмысты әрине қашпаймыз. Жалпы мерзім енді ол жақындағанда өзім жеке шешімім қабылдау. Я сайлауға түсу, я болмаса басқа салаға ауысу. Енді сол қыркүйекке дейін уақытым бар. Ойлануға берілген 4 жылында өзім жұмысымды адал және тиянақты қылып бітіріп кету алға қойған мақсатымның бірі. Енді теміржол вокзалын әкімшілік балансы алуым деген мәселе бар еді, шешімін тапты ма? 2020 жылы былтыр осы күз айында балансқа алдық.
Аудандық қаржы бөлімінің қазір теңгерімде. Осымна. Халқыңыз айтып жатыр, әлі еш нәрсе өзгермей жатыр, жасалмай жатыр деп жатыр. Айту орынды халықтың. Ештеңе жасалған жоқ. Себебі өзіңіз білесіз, КТЖ-ның темір жолдың балансындағы ғимаратқа қаржы шығара алмаймыз. Теңгерімдегі ғимаратқа қаржы шығару өзіңіз білесіз, ол заңсыз. Сондықтан біз былтыр аудан басшылығының сол хаталмасы арқылы Астанаға сапарын арқасында сол балансқа теңгерімізге ауданға алдық қаржы бөліміне. Жаңағы айтып өткен маршрутты жүргізіп отырған кәсіпкерімізге ұсыныс білдірдік. Сол жерден билет сату, қазір вокзалдан жүріп жатыр біздің маршрутымыз автобус. Сол ол кәсіпкерді жасау міндеттілігі болып тұр ғой негізі. Егер де ол кәсіпкер қолдамаса, тағы кәсіпкер ұсыныс болмаса, енді теңгерімізге алдық қой, енді бюджеттен қаржы шығарып, егер кәсіпкер отказ берсе, бюджеттен ремонттайтын боламыз. Негізінде ескі ғимарат дей тұрған менде. Ең бастысы қуанатын жағдайымыз оны ауданымыздың теңгерімізге алды. Балансқа өтті. Өтті. Ендігі жағдай кәсіпкерлердің қолында болмаса. Болмаса өзімізге келтіріледі жағдай. Енді Шетпе 1 мен Қосбұлақ 2 елді мекені жаңа мектептер салыну қажет болады. Қосбұлақ 2-дегі жайлы мектеп бағдарламасы бойынша 600 орындық мектеп жобағыны, яғни бағаны қымбат тұруына байланысты түзетулер енгізіліп 4.2 миллиардқа түзетілді. Қазір мектеп құрылысы басталып кетті. Жайлы мектеп бағдарламасымен 2025 жылы қыркүйекте пайдалануға беріледі. Қазір мектептің құрылысы толықтай басталды. Түсінікті. Шетпе 1-де де. Шетпе 1-де қазір жер орны оған да арнайы бөлінді 300 орындық. Тоже жайлы. Бұл қосымша ғимарат қой, жоқ. Жайлы мектеппен 300 орындық үйді. Оның құрылысы әлі басталған жоқ. Жақын арада басталатын болады. Биылғы жылға жоспар бар, иә? Бар. Қосбұлақ 2-ден дайындалған жер орынға спорттық сауықтыру кешені салынатын болды ма? Салынатын. Өткен жылы айтқан болатын. Әрине, салуға жұмыстанып жатырмыз. Қазір жер орнын арнайы бөліп қойдым. Қазір проектісін, яғни жобасын жасақтап жатырмыз. Ол жоба жасақталғаннан кейін оны экспертизаға кіргіземіз. Сол егер жобамыз барлығы мақұлданып өтсе, қаржының бөлінісіне сай әрине әлі салу жоспарымызда тұр. Жалпы қанша спорттық ғимараттарыңыз бар? Спорттық ауылымызда мектеп залдарын мектеп залдарын есептемегенде Шоқыр Бөлтекөл мектебіміз бар, Азамат спорт кешеніміз бар, және де бокс залымыз бар, күрес залдарымыз бар. Қазір ауылда 8 спорт залымыз бар. Енді ол жағы жеткілікті деп айта аласыз ба? Жеткілікті. Енді бұл кешенді жоспарлап отырған үлкен кешен, бұл енді басқа дүние ғой. Норматив бойынша бізде спорт залымыз халықтың санына жеткілікті. 17 мың халқымызға қазіргі біздің действующий спорт залдарымыз жеткілікті. Дей тұрғанмен жаңағы сол жобаны өткізу үстінде жұмыстанып жатырмыз. Салу. Бұл енді басқаша бағытта үлкен бағытта толыққанды спорттық кешен ғой. Оны енді сол қазір соған жоба жасақталып жатыр. Жоба дайын болғанда жобаның өзінің мерзімі болады. Жоба сол біткесін 6 ай мерзімі иә, шатаспаса. Экспертизаға кіргізіп, ары қарай сол ұсынатын боламыз бюджетке. Қалай ойлайсыз, қолға алынатын шаруа ма? Енді нақты айта алмаймын. Қазір айтсам, қаражаты көп. Қаражаты көп деп. Дұрыс айтасыз. Енді ол жобаның біткеннен кейін бағасын бере аламыз. Жалпы бірақ айтып отырғаным жаңағы, әрине бізде оны қалаймыз, салғымыз келеді. Енді қиыншылықтары болады, дей тұрғанмен соған әлі жұмыстанып жатырмыз. Салынса енді халқыңыздың игілігі үшін ғой, әрине. Енді ойын алаңдары мен ашық спорт алаңдары, яғни футбол алаңдары деген мәселе қаншалықты шешілді? Былтыр 2023 жылы сала алмадым ойын алаңын ешқандай. Себебі бірде біреуін сала алмадым. Басқа үлкен мәселелер бар. Үш ойын алаңына ашық конкурс бердім, яғни тендерге. Ауылымыздың азаматтары жеңіп алды. Аталған мерзімде жұмысты толық аяқтаған жоқ. Қоршауын салды, брусчаткасын төседі. Онымен сотқа беру арқылы келісімшартты бұздым. Себебі өзінің берілген уақытында жұмысты аяқтамады. Басқа жақтың кәсіпкері болса әрине ренжиміз. Өзіміздің ауылымыздың азаматтары өзінің ауылында істеген қиянаты деп ойлаймын мысалы. Жұмысты берілген уақытта аяқтамады. Және ол сол жасалғаннан бастап сапасыз жасалды. Одан кейін екі ойын алаңға тағы ашық конкурс бердім. Оны да ауылдың азаматтары ол тіптен жұмыс жасаған жоқ. Сол жыл соңында қаржы кейін қарай қайтарылды. Себебі жұмыс 5 ойын алаңын сала алмадым.
Bayıl kazır tağı da oyun alanına aşık Hı-hı. konkurs berip koydum. Jeñimpaz anıktalgan bastap salatın bolamız. Hazırge belgisiz. Әлі белгісіз. Жалпы қанша ойын алаңыз бар? Бізде қазір 14 ойын алаңы бар шет балында. 11 шағын ауданыңыз бар, иә? 14 ойын алаңы бар. Енді 21-де 3-ін салдық, 22-де 2-ін, 23-те 21-де 5-ін, 22-де 2-ін. 23-те бұлдыр сала алмадым. Себебі жаңдай екі кәсіпкерімізде өзінің берілген, яғни өзінің сұрағы болады ойын алаңы сал. Сол межеден үміттен шыға алмады, иә? Уақытында орындамағасын сотқа беру арқылы келісім жатты бұзып, ақшаны кейін қарай қайтардық. Жалпы енді жасау керек деп ойлайсыз ғой? Әрине керек. Бұл жоспарымыз енді ауданға Шетпе ауылына барлық 14 ойын алаңын 8 ашық спорт алаңын футбольный поле 12 воркаутқа заявкамыз бердік. Енді үлкен қаржыны қажет етеді. Әрине сол азғантай бөлінген ақшамызға сол керекке қатты қажет ететін шағын аудандарымызды сала береміз. Оны енді жөндеу мәселесі де бар, иә, бұрыннан қолданыстағы ойын алаңдарын. Қолданыстағы ойын алаңдардың барлығын осы 23-ші жылы теңгерімге алдым. Жер орнына, яғни госактісін, құжатын шығарып, теңгерімізге алдық. Енді қаржы шығарып, жөндеу жұмыстарын жасайтын боламын. Биылғы жазға дейін. Иә. Енді қоқыс жәшіктері көбейді ме деген сауал. Жалпы тұрмыстық қатты қалдықтарды төгу полигонының орнын ауыстыру мәселе бар еді. Орын ауыстыру проект жобалаушы жеңімпазымыз анықталды. Каспий цемент бағытынан, яғни 9 гектарға жер орнына шешім шығарып қойдым. Қазір жоба жасақталып жатыр. Жобаны жаңағы өзінің мерзімінде аяқтап, сол сараптамадан шығарсақ, оны да бюджетке ұсынатын боламыз. Бұл мәселе. Себебі бізде бұл мәселе полигон. Иә. Тегін әрине тұрғындарға, бірақ өзіңіз білесіз, енді тазалық мәселесі де бар. Шаңдақ бағытында төбеде. Иә. Ол күн желгізде ауылымыздан жинап апарып төккен пакетіміз, жаңағы салафанымыз обратно ауылға келіп тұр. Сондықтан біз сол Каспий цемент бағытына жер орнына шешім шығардық. Енді қазір жобалау жұмыстары жүріп жатыр. Жоба біткесін сол бюджетке ұсынатын боламыз. Байланыста көрерменіміз бар, тыңдалық. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Мынау Шетпе. Иә. Маңғыстау облысы Жаңорпа. Жаңорпадан звондап отырмын. Амансыздар ма? Айта беріңіз сауалыңызды. Біздің қазақ ауылымыз, бұрын қазақ ауыл дейтінбіз, қазір Жаңорпа болдық қой. Иә, иә. Сол жерде бір балаларға шағындау ойын сауық не бар еді, балдар площадкасы ойнайтын. Сол жердегі площадка қазіргі уақытта жаман не істеп жатыр, талқан болып сынып, мына үлкен ересек балдар сындырып кеткен болар шамасы. Біз енді мына немерелеріміз жазды күні ойнатайық десек, сол жерде жаман болып жатыр. Ойната алмаймыз. Сосын біздің мына үлкен қазақ ауылымыз қазір үлкейді, кеңейді, сол жерге бір тағы да бір сондай площадка болса деп сондай неміз бар әкімге. Қай көшеде екенін айтасыз ба? Жөндеуге тиісті ойын алаңының. Көше деген кім болу керек? Мүжай ұмытып отырмын фамилиясын. Сол көше болу керек, мына вокзалға тіке қарсы. Түсіндім. Рахмет сауалыңызға. Рахмет. Бұл жерде ойын алаңын 2021 жылы салған болатынбыз. Бұл ойын алаңы әрине қазір тозығы жетті деп те айтайын десең, сол ересек балдардың бүлдіруінен болып тұр. Сол кезде орындықтарды сындырған кезде жаңағы жерде резина плиткаларды алып кеткен кезде мен өзім фейсбукқа шығардым. Құрметті ата-аналар, балдарыңызға әрине оны жаңа айтқан 3-5 жасар баланың қолынан келмейді, ол ағашты сындыру, жаңағы айтқан орналарды алып кету, не болмаса жердегі резина төсеніштерді алып кету дегенмен де бұл жаңағы айтқан түнгі көшеге шығатын ересек балдарымыздың бүлдіруінен болды. Енді соның қасынан біз осы ойын алаңы қасынан қазір кәсіпкер ағамыз бар, Айдос Ағжанов дейтін. Осы ағамыз үлкен ашық спорт алаңын салып жатыр. 45-30 деген көлемде, яғни соның қасынан өзінің жуынатын, киім ауыстыратын бөлмесімен және де сол көлемнің барлығын өзіне құжатын рәсімдеу арқылы сол жердің барлығын ойын алаңдарын былтыр 2023-те кездесуде ол ағамыз сол ойын алаңды жөндеп берем деген. Биылғы кешегі соңғы сөйлескенімізде
Осы спорт ашық спорт алаңы біткеннен кейін сол ойын алаңды жылып тастап қайтадан ойын саламын деген уәдесін берді. Сондықтан біз оған бұл жасалады, жоспарда бар, иә. Иә, бюджетті оған жұмсайын деп тұрған жоқ. Себебі жаңа ағамыз сол жердің барлығын айналасын өзім абаттандыруын, несін жарығын өзім мойныма аламын деп уәдесін беріп отыр. Сондықтан тұрғынымызға айтарым, осы жер толықтай жасалатын болады. Түсінікті. Енді тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдалық. Алло. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Саламатсыз ба, мына әкімге сұрағым бар еді. Жерге қосылды ма? Айта беріңіз, айта беріңіз, тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? А мен мына қосылақ екі үкімет үйінен арендаға үй алғанбыз. Енем екінші топтағы мүгедек, алғанымызға міне 10 жыл болды. Жалпы атақ алам екен, сол жөнінде сұрайын. Рахмет сауалыңызға. Жоқ, бұл үкімет үйлер адамдардың атын алмайды. Тек сол арендасын ай сайынғы төлеп сол үйде тұратын болады. Түсінікті. Басқа ешқандай мүмкіндігі жоқ, иә? Мүмкіндігі жоқ, себебі ол үйлер сол арендада. Белгілі бір шарт жасалған ғой енді. Шарт жасалған, ол атақ алмайтын үйлер. Түсінікті. Тағы бір көрерменіміз бар, тыңдалық. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Әкім, мен жолбай. Түсініксіз болды. Түсіндім. Сауалыңыз түсініксіз болды. Сауалыңызды қайталап айтасыз ба? Алло, алло. Айта беріңіз сауалыңызды. Екі сұрақты тұрғын еді. Әкіммен жолығайын деген деймін. Әкімнің қабылдауына болғыңыз келеді, иә? Телевизордың дауысын басу керек. Иә, теледидарыңыздың дауысын басасыз ба? Әкімнің қабылдауында болғым келеді деген. Аптасында екі рет қабылдауым бар. Қазір өзім сол журналым бар. Кез келген уақытта, яғни жұмыс орнында болсам, көшеге шығып кетпесем, я болмаса жиналыста болмасам ауданда, кез келген уақытта ауыл тұрғындарын қабылдаймын. Кедергі жоқ. Енді өзім сол ауылдың тумасымын, сол ауылдың азаматымын, мен еш тұрғыннан қашпаймын. Қолымнан келетін затты болса жасаймын деп айтамын, келмейтін затты болса жасаймын, ол қашатын ештеңе. Барды бар, жоқты жоқ деп айтасыз. Әрине, тұрғындарды әрдайым, мен жаңа айтқан, жұмасына, аптасына екі рет қабылдаймыз заң бойынша демеймін, үнемі қабылдаймыз іште болсақ. Түсінікті. Тағы бір көрерменіміз бар, қысқа нұсқа жауап берсек. Саламатсыз ба, сауалыңызды қойсаңыз. Алло, саламатсыз ба. Айта беріңіз. Шетпе, ескі шұлақтың тұрғын едік. Елу жыл болды, өсік көрмеміз осы. Асфальт, жаңа асфальт салынып бастап еді. Тоқтап қалды кеше, су жүргізгелі. Судың беті жабылды, сарылар көмілді. Асфальт қашан басталады екен? Соны білейінші. Жаңа айтып өттің ба? Иә, Қосбұлақты айтып отырсыз ғой, иә? Ащыбұлақ. Түсінікті сұрағыңызға. Рахмет сауалыңызға. Жауап берген болатынсыз. Жаңа жауап бердім, су тартуына байланысты кідірттік өзіміз. Суды тартып болғаннан кейін барып. Енді суды қазір бітірді. Енді міне қазір асфальт төсеу жұмыстары басталды. Түсінікті. Біздің хабарымыздың аяқталуына бір минут қана уақытымыз бар. Шыныңызды айтыңыз деген айдарымызға кезек береміз. Жиі шаршайсыз ба? Шаршайды. Иә, немесе жоқ? Иә. Иә. Спортпен айналысасыз ба? Иә. Мінезім ұстамды деп айта аласыз ба? Иә. Жақсы адамсыз ба? Жоқ. Қайырымдысыз ба? Иә. Ақшаңыз көп пе? Жоқ. Тойға жиі барасыз ба? Иә. Қаржы үнем деп білесіз бе? Иә. Өзіңізді асқан мәдениеттімін деп айта аласыз ба? Иә. Барлық сауалдарға шынайы жауап бердіңіз бе? Иә. Рахмет, Амалбек Кемелбекұлы. Енді бір шыма нәрсе айтылды, 4 жылдық. Енді 20-шы жылдың қазан айында тағайындалдыңыз, иә? 4 жыл уақытта бір шыма жұмыстың жасалғанын халқыңызда біліп отырған болар. Әрине, әлі де жасалар жұмыстар бар. Әрине. Барлығына сәттілік тілейміз. Рахмет сізге көп-көп. Жұмысыңыз жемісті болсын. Әумин, рахмет. Қадірменді көрермен, осымен әкім хабарын кезекті санын аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.